Баршаңызға қайырлы таң. Аман-есен жеткен айт мерекесі құтты болсын баршаңызға. Бүгін енді ораза бітті. Ораза біткеннен кейін иммунитетті бір көтеріп алу үшін, ағзаны ішкен жеген бешбармақ палаудан тазалау үшін қайтадан осы профилактика ретінде бүгін біз мына сары сокты және де пробиотикті ішіп бастайын деп жатырмыз. Бұл енді дәл қазір аш қарынға ішілетін продукциялар, одан бөлек ағзадағы паразитті өлтіру үшін неше түрлі ашқан бұршқан нандарды жегеннен, одан кейін прополис осы чеснокпен бірге жүреді. Бір жағынан бұл антипаразитарный, бір жағынан антибиотик ретінде де жүреді. Егер иммунитетпен проблемаңыз болса, өкпе жолында проблемаңыз болса дегендей барлығын тазалайды. Одан кейін лин продукциясы